Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге 3 Telegram бот айтатын боламын, және де олардың екеуі рубльмен төлейді. Себебі кеше мен криптовалютамен кеше емес алдыңғы күні криптовалютамен төлейтін боттарды айтқан едім. Көп адамдар мені сұрады, рубльмен кивиға шығаратын боттар айтсаңыз деп. Бүгін мен сіздерге кивиға рубльмен шығаратын боттар айтамын, және де оның алдында бізде көргендеріңіздей 9600 подписчик тұр. Мен ойлағанмын, осы 10 000 воскресеньеға дейін жетеді. Сосын 10 000 розыгрыш ұйымдастырамыз воскресенье күні деп. Бірақ өкінішке орай ендігі воскресенье ұйымдастырылатын сияқты. 10 000-ға жеткен кезде, естеріңізге сала кетейін, 8 000 теңгеге розыгрыш болады. Яғни 8 адам ұтады. Әрқайсысы 1000 теңгеден 3 адам коммент жазып, видеоны көріп жүрген адамдардың арасында өзім таңдап аламын, ал 5 адам рандомна болады. Сол үшін міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Міне бірінші бот Mickey Mouse деп аталады. Бұл ботты маған өте көп балдар жіберді, және де бұл жерде мен негізінде қызық болған жері, маған қараңыздар, мен бұл ботта 3 күннен берімін. Бірінші күні қараңыздар, мен 2,39 рубль бонус ретінде алдым. Әр 24 сағат сайын бонус алуға болады. Сосын бүгін тағы да бонус ашып көрдім. Мен 2,4 рубль алдым. Ссылкасы менің телеграмымда болады. Телеграм каналға міндетті түрде тіркеліп қойсаңыздар болады. Міне телеграм каналда дәл қазір 2827 адам бар екен. Тіркеліп қойсаңыздар болады. Осы телеграм каналға өте көп ақпараттар шығып отырады. Мысалы, осындай Ютубтан бөлек ақпараттар шығып отырады, типа гифтар, раздачалар болып отырады. Осы жерлерге де міндетті түрде тіркеліп қойсаңыздар болады. Ал енді қараңыздар, Mickey Mouse жайлы жалғастырайық. Сосын Mickey Mouse'тан, мен бонус алдым. Мысалы, әр 24 сағат сайын бұл жерде бонус алуға болады. Мысалы, қазір мен бонус басатын болсам, сіз уже алып қойыңыз, 24 сағаттан кейін келіңіз дейді, мені көргендеріңіздей. Ал енді қараңыздар, мен 2 рет бонус алдым. Біріншісінде 2,4 рубль түсті бонусқа, екіншісінде 2,39, почти 2 рет 2,4 түсті. Білмеймін, бонус көп беретін сияқты. Ал минимальный сумма бұл жерде шығаруға болатын өте аз. Қарсаңызда 20 рубль, минимальный 20 рубль. 20 рубль жинау сіздерге қиындыққа соқпайды деп ойлаймын. Бұл жерде ақша табудың бірақ жолы бар. Көргендеріңізде партнер деген бар. Тек қана достарыңызды шақырта бастап. Бірінші уровень 0 рубль береді, екінші уровень 0,2 рубль, үшінші уровень 0,1. Уровеньдер қалай бөлінеді? Мысалы, қазір сіз маған бір бала жіберді подписчиктердің арасында. Сол сияқты просто ссылкаңызды аласыз, бір осындай боттарға видео түсіретін балдар, немесе өздерінің телеграмдары бар балдарға осы боттың ссылкасын бересіз. Міне осы бот нормально төлейді екен, сондай деп, и ол сізге адам толтырып жинап береді. Сіз әрқайсысына 0,2 рубльдан алып отырасыз. Солай істеуге болады. Болмаса өзіңіз де шақыруға болады. Мысалы, сіз өзіңіз шақырған адамдарға бұл жерге 0,3 рубльдан береді. Ал сіздің шақырған адамдарыңыз тағы да адам шақырып жатса, олар үшін сізге 0,2 рубльдан береді. Түсінікті деп ойлаймын. Ал минимальный сумма шығаруға болатын 20 рубль киви кошелектарыңызға ешқандай қиындықсыз шығарып ала аласыздар. Мен әлі ештеңе шығармағам, себебі кеше емес алдыңғы күні ғана маған балдар жіберді бұл ботты. Бірақ төлеп тұр екен, себебі өздерінің каналдары бар, выплата деген. Сіздер міндетті түрде көресіздер, себебі подписка жаса деп шығады. Менде шыққан, міне выплата деген жер міне тұр. Тоже бұл жерде міне шығарып жатқан адамдар бар. 20, 22, 20, 42. Мен ойымша бұл жерде өте адам аз, көргендеріңізде 454 адам бар. Ботта адам көп емес, қазірше барлығына шығарып жатыр. Ал екінші бұл бот PRC деп аталады. Бұл бот төлеп тұрғанына өте ұзақ уақыт болды. Және де бұл жерде қазір адам шақырғандарыңыз үшін сіздер 1,5 рубль ала аласыздар. 1,5 рубль примерно 7,5 теңге болады Қазақстан теңгесімен. Бұл банкқа кіресіздер, мені көргендеріңізде менде қазір 26 рубль тұр екен. Қазір әр шақырған адамымызға бізге 1,5 рубльдан береді. Бұл жерде тоже сондай. Менің каналымда ссылка тұрады, телеграм каналымда. Сол телеграм каналдағы ссылканы басасыздар, осы ботқа жібереді. Осы ботқа тіркелесіздер, сосын сізге 3-4 канал береді, тіркеліп шығыңыз деп тіркеліп шығасыз. Одан кейін ссылка для приглашения, яғни өзіңіздің осы жерден ссылкаңызды аласыз, приглашение. Сосын достарыңызға таратасыз, болмаса басқалай істейсіз. Әркімнің өзінің методы бар деп ойлаймын. Одан бөлек заданиялар бұл жерде енді пайда болып жатыр, бірақ көргендеріңізде міне типа заданияға 0,1 рубль төлейді. Отписаться етпеуіңіз керек. Әр тіркелген группаңызға сізге 0,1 рубльдан төлейді. Ол білмеймін, негізінде аз сияқты, хотя бы 0,5 рубль қою керек секілді, менің ойымша енді. Сосын банкқа кіріп, мен осы жерден қанша рет шығарғам ақша. История заявок көретін болсақ, міне что-то бәрі емес ау. Көп сияқты еді. Қой беріңіздер, қараңыздар. Ең бірінші бот ашылған күні 2 рубль шығардым.
одан кейін 40 рубль, 28 рубль, 33 рубль, 53 рубль, 50 рубль, 50 рубль, 59, 50, 13, 52, 54 көргендеріңізде примерно осылардың барлығын шығарғам. Ең бірінші міне 2021 жыл 29 дейді. Негізінде менің ойымша күздің соң жағынан бері істеп келе жатқан сияқты еді. Но жалпы осы бот істеп жатқанына өте ұзақ уақыт болған. Смело тіркеліп, смело шақыра берсеңіздер болады. Бұл сенімді бот. Мысалы, мынау алтынғы Микки Маус кез келген уақытта төлемей қалуы мүмкін, себебі жақында ашылған бот. Ал Перси деген бұл өте ұзақ төлеп келе жатқан бот. Ал үшіншісі бізде кеше айтқан болатынмын, Ton Evolution Gifts деген. Яғни бұл жерде әртүрлі гифтар активациялады. Кеше мен тоже бір раздача ұйымдастырғанмын. Мен бұл жерде қараңыздар, дәл қазір менде баланста қанша бар. Вывод средств басамыз. Маған балансыңызда қанша бар, соны көрсетіңіз деп тұр. 0.18 мысалы. 0.18 тон бар, менде ол 30 рубль болады екен. Басамыз. Міне көргендеріңізде сіздің тоныңыз кетті деп тұр. Ал енді бұл тон қай қашады? Если бір жағдай болып қалатын болса, осы балаға жазсаңыздар, бұл бала сіздерге міндетті түрде көмектеседі, жақсы бала. Сосын қараңыздар. Жаңағы выводымыз, біздің кеткен выводымыз мына крипто кошелекқа келіп түседі. Яғни бұл бот крипто кошелек. Менде кеше тоже ошаға бірінші шығарған ақшам ошаға келіп түсті. Міне қарасаңыздар, міне 0.27 тон шығардым кеше мен. Сосын 0.62 доллар болды. Оны раздача жібердік. Яғни активациямен 31 адамға, яғни мен жинаған тонымды просто 31 адамға бөліп бердік. Бұл жерде сіздер қалай ақша табасыздар? Бұл жерде сондай. Просто мысалы Ton F чат деген бар. Осы жерге адамдар раздача жібереді. Мысалы мен кеше жібердім, тоже админ жібереді, әртүрлі адамдар жіберіп тұрады. Мысалы осы жерде получить тон деген басып, сіз ала аласыз. Мысалы старт басасыз. Міне көргендеріңізде чекті уже алып қойған деп тұр. Бұл жерде өте көп раздачалар болады, көрсеңіздер. Дәл осылай просто кіріп осылай раздачалар жинасаңыздар болады, болмаса рефералдар шақырсаңыздар болады. Әр рефералға примерно 0.64-0.65 рубльдан төлейді. Міне қазір менде жаңадан бір реферал келді. 0.04 тон 0.64 рублей. Яғни бұл жерде мен қазір менде қазір келді ма, келмеді ма? Міне менде әлі келмеген тон. Бұл жерге жиналған осы криптоботтан рефкадан жиналған ақшаның барлығын мен просто раздача қылып жіберетін боламын. Кеше чек жібердім мен 31 штук, сол сияқты просто группаға чек қылып жіберетін боламын. Кім алады, сол үлгеріп алады. Жалпы сондай. Тыңдағандарыңыз үшін үлкен рахмет, сау болыңыздар.